Терезеден құлаған балалардың саны күн сайын артып келеді. Биылдың өзінде Қарағанды облысында осындай 12 жағдай тіркелген. Олардың 8-і Қарағанды қаласынан. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі өткізген брифинг барысында белгілі болды. Толығырақ тілші тарқатады. Жыл басынан бері Қарағанды облысында 12 бала терезеден құлаған, оның екеуі қайтыс болды. Алдын алу мақсатында Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің аумақтық бөлімшелері үнемі үгіт-насихат жүргізеді. Соған қарамастан жыл сайын мұндай жазатайым оқиғалар саны 20-дан 25-ке дейін жетеді. Большая работа проводится. Үлкен жұмыс атқарылуда. Инстаграм сынды әлеуметтік желілерде түрлі парақшаларымыз бар. Үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Дәл осындай тығыз жұмыс білім беру орындарымен де жүргізіледі. Яғни оқу жылы басталар алдында және оқу жылының соңында профилактикалық жұмыс жүргіземіз. Қазірге дейін 11 мыңнан астам брошюра таратылған. Әлеуметтік желілер мен жаңалық сайттарына мақалалар жарияланып, теледидардан бейнероликтер көрсетілуде. Бұдан басқа балаларды қараусыз қалдырмау мәселесі бойынша рейдтер жүргізіледі. Қайғылы оқиғалардың негізгі себептері көбінесе ата-аналардың немқұрайлылығы және терезе құрылымдарының сенімсіздігі. Терезелерді орнату кезінде қойылатын қарапайым механизмдер бар. Олар негізінен кез келген құрылыс дүкендерінде сатылатын арзан құрылғылар. Ол терезені толық ашылудан сақтайды. Есі кірген балалармен ненің қауіпті қауіпсіз екені туралы ашық сөйлесу қажет. Сәбилер жарақат алмау үшін өмірі мен денсаулығын сақтау мақсатында аниматорлардың қатысуымен байқаулар, викториналар өткізіледі. Онда түрлі түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Қарағанды қалалық отбасын қолдау орталығы көп балалы және аз қамтылған отбасыларға терезе қорғаныс механизмдерін орнатуға көмектеседі. В нашем центре работают. Біздің орталықта психологтар, заңгерлер, әлеумет танушылар мен теологтар жұмыс істейді. Сондықтан егер кенеттен мұндай жағдай болса, біз ата-аналарға барынша көмектесуге тырысамыз. Бізге психологтар мен заңгерлер көмек көрсететін орталыққа хабарласуға болады. Әрине, ата-аналар да өздерінде әкімшілік жауапкершілік бар екенін түсінуі керек және балаларды қараусыз қалдырмауы керек. Басқарма ата-аналарды балаларды ешқашан ашық терезе жанында жалғыз қалдырмауға шақырады. Арнайы тор болса да блокатор мен қорғаныс механизмдерін орнатуға кеңес береді. Нұрасимахан, Қайрат Алиев, Бүлдірген Асхат, Сарыарқа телеарнасы.